қырғызына, қарақалпағына, өзбегіне, түрікпеніне, тәжігіне, татарына, ұйғырына жақсылық бере көр, азат қыла көр деп мен дұға қыламын, үнемі дұға қыламын. Бауырларымыз ғой, бәр бауырымыз. Міне орыстың тепкісінде татар бауырларымыз жасап жатыр. Шешенде бауырымыз, ноғайда бауырымыз, міне бәр бауырымыз біздің. Енді анау арғысын айтсаң, сақада біздің бауырымыз. Енді қашанғы біз езілеміз? Бізде Еуропа сияқты бір еркін азат жасайық та. Мысалы, Еуропада анау Норвегия, анау мынау деген елдер тіпті 2 миллион, 3 миллион, 5 миллион, 4 миллион, 6 миллион халықтар солар. 10 миллион деген Еуропаңда үлкен мемлекет. Ал біз әлі, міне қазақтың өзі 20 миллионнан асып кетті. Бүкіл жер бетінде қазақты қосса 30 миллион болармыз енді. Бірақ біз әлі езгіде жатырмыз. Әлі қайыршы, әлі бейшара, әлі жаңағы қарынның мәселесі тұр. Міне қазақтар. Мына елдер ұшып Марсқа кетіп бара жатқанда біз әлі жүрміз мысалы. Міне ауылдарда елдер міне әлі атпен су тасиды. Өткенде мына Аягөз деген бір суретті көрдім. Желіде жарияладым, көрдіңіздер. Аягөз 1923 жыл дейді. Қазақтар киіз үйіне атпен су тасып тұр. Аттың үстінде кәдімгі мынау инағаш, екі ағашталған, екі шетінде екі ағаш кәдімгі анау су таситын немене шелек. Ағаш шелек. Қазақтар аттың екі шетіне атқа көлденең ағашты қойып, екі шетіне екі шелек бұлақтан киіз үйіне су тасып жүр. Аягөз 1923 дейді. Енді Аягөз 2023 деп астында сурет тұр. Ол суретте ана киіз үйлер кәдімгі советский, анау шатырлы, советский каркасный үйлерге айналған. Бірақ қазақтар қайтеді? Қазақтар ана су таситын анау сүйретпе бар ғой. Анау су таситын сүйретпе, анау советтен қалған алюмин су құятын анау бөшке бар ғой. Соныменен қазақтар су тасып жүр. Міне, Аягөз 1923, Аягөз 2023 дейді. Керемет сурет екен. Кәдімгі шын өмірдегі шын суреттен алынған. Екі суретті біріктіріп қойған, үстіне датасын жазған. Енді осыдан мен қазақтар құтылса екен деймін. Мен өз басым Қазақстанды Құдай берген жер асты, жер үсті байлығын пайдаланып, мынау ұрлаған бүкіл байлықты қайтарып, елде демократия орнататын болсақ, Қазақстан жер жүзінде мына арабтардан да бай елге айналады. Міне қазір жаңағы сүмелек, жалақор Абзал Құспан, мынау мені жалалаған, қаралаған кезінде ашық үндеу тастады ғой. Серікжанның үстінен арыз жазсаңдар, мен дайынмын. Мына Серікжанның қылмысы 174-ші бапқа лайық келеді. Арыз жазыңдар, мына Серікжан деген сұмдық сұмдық деп аттандады. Абзал Құспан 2019 жылы. Жер бетінде қандай бір адвокат бір адамға сөйтіп үндеу тастайды, соттатам десең